Кішкентайымыз 2-ге толған соң әйелім жұмысына шықты. Қай жерде жұмыс істейтінін айтпай-ақ қояйын. Бірақ бұрындары мұндай қылықтарын көрген емеспін. Кейде әдейі ол ұйықтаған соң бөлмеге кірем. Болмаса қонақ бөлмеде жатып ұйықтай саламын. Бірде үстіме көрпе жауып кетсе, екіншісінде оятып алып кетеді. Мұндай күндері мен қаламай тұрсам да, өзі қалағанын орындайды. Шаршап тұрсам да қинап жібереді. Кейде таңертең ертеменде әрекет жасайды. Сондай кездері шыдай алмай кетем. Әсіресе қонаққа барып келгенде балаларды жайғастыра салысымен түртпектей бастайды. Бәлкім менікі дұрыс емес шығар. Бұрындары тек өзім бастайтын болғандықтан ба, оның мұнысы маған ұнап жүрген жоқ. Менің енді ашылған кезім. Мені қанағаттандыра білуің керек деп маған ашық айтатын болыпты. Бұрын төсекте менен ұялушы еді. Қазір тым еркін. Қасына жақындап кетсем, бір қылық көрсетуге дайын тұрады. Сүйіп алады, мойнымнан иіскейді. Денесін, омырауын тигізіп өтеді. Бұрын ол балалар көріп қояды, ұят болады деп тұра қашушы еді. Қазір мен жалтақтаймын. Үйдегі әке-шешем балаларын байқап қоймады ма деп. Бұрын сыртқа шыққанда қолынан ұстасам да ұялатын. Ал қазір паркте, көпшілік орында сүйіп те ала салады. Автобуста да маған тақалып, көздері ойнақшып тұрады. Рас, бір жағынан онысы ұнайды да. Ал екінші жағынан ойыма неше түрлі күдік келе береді. Неге әйелім соңғы жылдары өзгеріп кетті? Оған не әсер етті? Әлде расында әйел 30-дан асқан соң ашыла бастай ма? Артық ақшаны үйге жапсырып, анау-мұны алайық деп үнемдеп отыратын әйелім қазір сыртқа шығып демалғанды қалайды. Әдемі киініп боянады. Балаларды ата-әжесіне тастап, екеуміздің ғана бірге қыдырғанымызды қалайды. Бұрынғы талғамы, таңдауы барлығы өзгерген. Сол үшін жиі ұрсып қаламыз. Бұлай етуді қайдан үйрендің десем, бәрі сен үшін ғой, деп ренжіп жылап қалады. Кей күнде ұрыс керісіміз әжептәуір дау-дамайға ұласады. Апталап сөйлеспей жүреміз. Бірақ ондай кезде де төсекте бірге болып татуласып аламыз. Тағы да сол әйелім бірінші бастайды. Бұрын мен бастаушы едім, қазір әйелім бастайтынына бір түрлі үйрене алмай жүрмін. Қалай болғанын өзім де байқамай қалам. Жақында үйленгенімізге 15 жыл болады екен. Жалақымыздан депозит ашып жинаған қаржымыз бар. Сол ақшаға шетелге барып, үйленгенде болмаған балайымызды өткізіп келейік дейді. Ал мен болсам әлі ойланып жүрмін. Әйелім неге бұлай тым өзгеріп кетті екен? Әлде оның біреуі бар ма екен? Немесе 30-дан асқан соң құтырады деген осы ма екен? Бұлай өзгеріп кетуіне не себеп? Бұрынғы ұялшақ әйелімді сағынып, қазіргі емін-еркін әдемі әйелімді көрінгеннен қызғанып жүрмін. Не істесем екен? Ақыл кеңестеріңізді беріңіздерші.